Қарындас, бәрі бітті. Жан, тек ұрсыспайықшы. Қумаш, Айнур, Қумаш, кредит бітті, қуана бер. Хе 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 хе! Прикинь! Кредит төлеп тастадық, боспыз енді. Кеш мында, жаным, менің жүрегім. Холодильниктағы барлық тамақтарды шығар. Бүгін бізде вечеринка, нормально киініп кеш бар. Жарайды. Іскелем. I love you, baby. Мынаны неге алдың сен? Мынаны неге алып шығып шығарып тұрсың оларды? Өзің ғой холодильниктегінің бәрін шығар деген. Шайға аналгин мен димедролдан басқа дым қалмапты. Ничего, ничего, нормально, енді бар ғой, ештеңеден тарылмаймыз бар ғой. Сегодня праздник, сегодня той, я уже не холостой. Осыдан кейін дастархан жайнап тұрады, чайник деген қайнап тұрады, бәрі жайнап тұрады, күшті емес пе?